Егер де біз қазақ деген ұлт болып тұруды тілесек, қарнымыз ашпас қамын ойлағанда, тіліміздің де сақталу қамын қатар ойлау керек. Ахмет Байтұрсынұлы. Жер кодексіне енгізілген өзгерістер, оған халықтың көзқарасы, елбасы жариялаған мораторий. Осы мәселелерге орай облыс әкімі жиын өткізді. Біздің айтпағымыз жиналыстың барысы емес, тілі. Армысыздар, эфирде дабыл бағдарламасы. Бұл басқосудың өзге алқалы отырыстардан ерекшелене қалуы неден? Әдетте тек қара көздер қатысып отырса да ресми тілде өте беретін жиналыс бұл жолы жуықтап алсақ 80% қазақ тілінде өтті. Ол енді бүгінгі таңда өздеріңіз жақсы білесіздер, түрлі-түрлі әңгіме көтеріп отыр. Сол сондықтан осы мәселені ескере отырып елбасымыз жаңағы заңның кейбір заңнамаларына мораторий енгізіп осы жылдың аяғына дейін тиісті комиссия құрып, сол комиссияның алаңында бүкіл қандай елді алаңдататын сұрақтар бар, соны талқылап шешім қабылдайтын болады. Дей келе аудиторияның тілдік сұранысына орай орыс тілінде сөзін сабақтады. Говорил о том, что вот посмотрите, людям-то еще раз может быть надо. Накануне мне, например, очень понравилось. Олжас Сүлейменов, вы все знаете, 80 лет, как раз журналист задал вопрос, сіз не нөлесіз, ол сайты, мен 50-ге келгенде осы вопросты маған қойды. Қазір 80-ге келген жасымда осы вопросты қойды, не нөлесіз дегенде. Ол сайты, мен мемлекетімді ойлаймын, болашағым, мен халқымның болашағын ойлаймын. Мен ойлаймын, осы кісінің артық айтатын ешкім жоқ, өйткені біз халқымыздың да мемлекетіміздің болашағын ойлайтын болатын болсақ, бірлігімізді ойлауымыз керек. Уақыттан босайды, себебі жер комиссиясының қандай шешім шығаратынын біз білмейміз. Бұл жерде өте салмақты беделді аға әпкелеріміз бар. Сол кісілерден біз ақылды емес шығармыз, мысалы үшін. Ол кісілер де елбасының өзі айтты ғой, халыққа ұнамайтын заң болса, ондай заң халыққа керек жоқ деді. Сондықтан да бір жылда осы мәселе өз халықтың бағытына оң шешімін табады. Біз өзімізге тоқтауса, ақылға келіп, сізге қосып отанда осы бірігіп жұмыс істейік дедік. Айтпағым осы, рахмет. Жақсы, Айсұлтан, рахмет. Өйткені бір мәселе, осылай жігіттер жиналып отырса, бізге келіп айтпайсың. Өзім болсын, ұйымдасып. Ауыз келген ірбішет дейді ғой. Мен ірбішет дейді. Қазір бұндай мәселелерді көп шыққанмен шетін жағдайға жеткен. Пожелаю нашим коллегам хорошего тоже плодотворного диалога на той площадке. Сол-соқтан баршаңызға рахмет айтқым келеді. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын. Рахмет. Өңіріміздегі келелі кеңестердің мемлекеттік тілде өтуіне бастама болсын бұл жиын деп айдарымызды түйіндедік. Дабыл бағдарламасы синтезіне алған бірқатар қызмет көрсету орындары сыннан нәтиже шығарды ма деп жолға шықтық. Араға айдан астам уақыт салып, тексергендегі нәтиже төмендегідей болды. Мен бірінші қарап телеарнасының журналисі, Жасырын Сиханқызы. Бұл дабыл деген бағдарлама арнайы тіл туралы түсіреміз. Көшеде жарнамалар тек қана орыс тілінде өтсе, сол нысанға кіріп ескерту жасаймыз. Яғни сіздерге осы мақсатта кіріп тұрмыз. Сіздердің жарнамаларыңыздың барлығы тек орыс тілінде екен. Сонымен по закону должна реклама тут близко. Мозгутка есть. Казахша джупан, да? Казахша дайындалмаған, да? Сонда сіздерге мысалы казахша жаңағы тілді адам келсе. У нас не ходят казахи. Қалай Қазақстан ғой, қазақтар мүлдем кірмей ме сонда сіздерге? Не ходят. Түсінікті. Ешкім сұрамайды қазақша. Көбісі орысша. Қазақша мүлдем сұраған ондай болмайды ма? Жақсы, енді біз бір айдан кейін бұл жалпы бұл бағдарлама жаңағы
үнемі жыл бойы жұмыс жасайды. Яғни бір нысанға кіріп шықсақ, яғни сіздерге қатені ескерттік қой. Содан кейін оның нәтижесін түсіру үшін қайтадан келеміз. Бір айдан кейін. Яғни жөндейсіздер ғой қатені. Жақсы, онда үлкен рахмет сізге. Аман болыңыз. До свидания. Сонымен қатар бұл дәмхананың жұмыс тәртібі де тек қана орыс тілінде ілініпті. Аталған дәмханамен жапсарласа орналасқан мына сауда нүктесінің де жарнамалары тек ресми тілде көрініс тауыпты. Мен атым Жазира, сипамыз журналист, бірінші қараған телеарнасынан. Біз жалпы тіл туралы бағдарлама, бұл дабыл деген. Яғни ескертеміз жаңағы жарнамалар тек орыс тілінде ілініпті, яғни қазақша нұсқасы болу керек деген. Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңына байланысты жарнама екі тілде ілінуі керек. Осыны сіздерге айтайық деп келдік, сіздердің жарнамаларыңыз бір ақ тілдерін тұр, яғни орыс тілінде ғана. Не айтасыздар? Осыған дейін білген жоқсыздар ма әлде? Жоқ, білгенбіз. Мен болған бастықтарыңызға ескертесіз ма? Екі тілде болу керек. Ескертеміз, иә. Яғни бұл бағдарлама жаңағы бір рет біз осында келіп сіздерге ескертіп, бір айдан кейін қайта келіп нәтижесін түсіреміз. Яғни бұл екі тілде ілінуі керек. Яғни біз бір айдан келгенде жаңағы екі тілдегі нұсқасы тұрады ғой. Жарайды. Жақсы, олар үлкен рахмет сіздерге. Естеріңізде болса, осыдан бір жарым ай бұрын бұл нүктенің тек жарнамалары тек ресми түрде тұрған болатын. Біз ескерту жасағанбыз. Көргендеріңіздей бүгінгі таңда жарнама қазақшаланыпты. Саламатсыздар ма? Сіздерге үлкен рахмет біздің ескертпемізге құлақ асқандарыңызға. Сонымен қатар тағы да бір ескерту жасағымыз келіп тұр. Жаңағы жарнаманы, үлкен жарнаманы қазақша беріпсіздер, бірақ мына жерде самсаның құрамын, яғни тек қана орыс тілінде беріпсіздер. Осының қазақша нұсқасын мына жерге іліп қойсаңыздар дұрыс болатын сияқты. Бір ай бұрын келіп ескерту жасаған болатынбыз, жарнамаларыңыз тек ресми тілде тұрғандығы туралы. Жарнамаларыңыз тек ресми тілде тұр, орыс тілінде. Мы только неделю сюда как приехали, мы ждем свою рекламу. Мы ждем, у нас павлин тур. Здесь менять все это будут. Наша готовится реклама. Поэтому здесь все будет новая вывеска. Итак, это старая, ее не сняли еще. Мы говорили, что сняли, пока не сняли. И поэтому ждем, пока нашу сделают, и мы свою заменим. А так у нас в том старом офисе было на русском и на казахском, как положено. Бағдарламамызға түсіністікпен қарады. Бұл жерде жаңа басшы тағайындалғандықтан жарнамада жаңадан жасалады дейді. Сондықтан бұл жарнама жақын күндері алынады екен. Ал әлі күнге дейін неге алынбағандығы әрине түсініксіз. Дегенмен өздеріңіз көргендей, жақын күнде бұл жерде заңға сәйкес екі тілдегі жарнама ілінеді деп сендірді. Әдеттегідей өздеріңізге нәтижесін көрсететін боламыз. Жарнамалары біз бір жарым ай бұрын келіп ескерту жасағандағыдай қаз қалпында тұрған тағы да бір туристік фирмаға жаңа ғана кіріп шықтық. Жаңа басшының тағайындалатындығына байланысты жарнаманы өзгерте алмай отырмыз дейді. Яғни біз Экспо көрмесіне қатысамыз, сондықтан заңға сәйкес барлығын жасайтын боламыз. Ал бұл жаңағы бұрынғы жарнама алынып тасталады деп уәде берді. Қызмет көрсету орындарының енді бірі мына сән салонына да бұйымтайымызды жеткіздік. Сіздерден бұрын ескерту жасап ешкім кірген емес, жарнаманың екі тілде ілінуі керектігін білмейді екен біз деп айдаспанға шығарды. Әйтсе де, конечно, руководство обязательно скажем. Но по закону должна быть реклама двух языков. Дали буквы на переделку. Поставили же. Нет, не вижу я. Это реклама, да, или как у вас? Покажите. Жақсы, сыртта жарнама ілініп тұр қазақша дейді, бірақ біз жаңа түсірілім барысында біз ондай
қазақша әлінген жарнаманы көзіміз шалмады. Қазір анықтап көретін болатын, көретін боламыз. Ал бірақ бұл жердегі қызметіме байланысты біз сіздерге шығып көрсете алмаймыз деді. Сырттан мемлекеттік тілдегі жарнаманы көзіміз шалмады. У вас только название. У вас только название сен салона, салон красоты, только на эту. Название везде. Название на казахском языке вывесили. Реклама салона красоты. Жақсы, өздеріңіз көргендей, бізді шатастырмақ болды, яғни сән салоны деген жазумен, сән салоны деп өзгертілсе, енді жарнама да бір айдан кейін өзгертіледі деп бізге уәде беріп жатыр, бір айдан кейін келіп, нәтижесін беретін боламыз. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңы, 24-ші бап, тіл туралы заңдарды бұзған үшін жауаптылық. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңдарының бұзылуына кінәлі мемлекеттік органдардың бірінші басшылары, не жауапты хатшылары, немесе Қазақстан Республикасының президенті айқындайтын өзге де лауазымды адамдары, кез келген меншік нысанындағы ұйымдардың бірінші басшылары, сондай-ақ заңды және жеке тұлғалар Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес жауапты болады. Бір ай бұрын келіп ескерту жасаған біз жарнамаларың соғ алтында тұр. Қалай түсіндіресіздер? Кіммен сөйлессек болады екен? Я не понимаю какие-то жени. Яғни бұл нүктеге келгенімізде біздің сөзімізге ешкім құлақ асар емес. Кіммен сөйлесуге болады жалпы? Я не понимаю. Вот вы нас помните, мы где-то месяц назад к вам приехали, что реклама должна быть двух языка. У вас до сих пор стоит на одном языке. Вот как вы будете объяснять? Как мы объяснять будем? Мы с директором разговариваем, ничего мы предпринимать не будем. Не будете? Нет. Изменить не будете на казахском языке? Нет. Весь... Жақсы, яғни бұл біздің ескертпелерімізді қабыл алмаймыз. Біздің бастығымыз заңгер. Жарнаманы қазақ тілінде ілмейміз. Және, яғни жарнаманы екі тілде ілмейміз деп бізге қасарысып тұр. Енді бұны әкімшілікпен және прокуратурамен шешетін боламыз. Бұның нәтижелерін өздеріңізге көрсететін боламыз. Облыс прокуратурасының бірінші басқармасының басшысы Марғұлан Қалиақпарып Мырза Қазақстан Республикасының тіл туралы заңнамасын бұзған тұлғалар төмендегідей жауапкершілікке тартылатындығын ескертті. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 145-ші бабына сәйкес жауаптылықта болады. 300 айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде айыппұл салуға, не сол мөлшерде түзеу жұмыстарына, не 240 сағатқа дейінгі мерзімге қоғамдық жұмыстарға тартуға, не 75 тәулікке дейінгі мерзімге қамаққа алуға жазаланады. Қазақ тілінің мәртебесінің асқақ болуы сіз бен біздің қолымызда. Ендеше жүрген жерлеріңізде қазақша сөйлеу әдеттеріңізге айналсын. Қазақ тілі қандай да бір ортада қысастық көрді десеңіздер, редакциямыздың төменде берілген телефон номерларына қоңырау шалыңыздар. Келесі жұмада жүздескенше.